29 ноября в полицию Жарминского района обратился сельчанин. Ауа райының қолайсызығына қарамастан, полиция қызметкерлер дереу шаралар қабылдаған және де тек Жарма ауданында ғана емес, Абай облысынан қарасты жақын маңдағы аудандарда да іздеу тәртібін жүзеге асырды. Нәтижесінде таңертең сағат 9:00-де 43 жастағы ер адам жұмыс істейтін шаруашылықтан 15 километрден табылды. Ер адам денсаулығында айталықтай кінәрат жоқ. Бәрі жақсы, ол бірден үйге жылы жерге жеткізілді. Полиция қызметкерлерінің түн ішінде қиындықтарға қарамастан тінту жүргізуінің арқасында аман есен табылып отыр. Он сразу незамедлительно был доставлен домой. Көз қарақты көрермен сіздерге қайталап айтқымыз келеді. Жоспарлаған маршрутты алдын ала ойластырып, және қажетті қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырамыз. Ботагөз Мұратқызы, Әлібек Қауысбек, Алишер Абилов, арнайы ТВК6 телеарнасы.